жаңаөзен қаласында паралимпиада спортшыларына жаттығатын жер жоқ арнайы ат спортына жабдықталған орын болмағандықтан халықаралық додалардың жеңімпаздары далада тоңып жауырап, дайындалуға мәжбір. ал жергілікті әкімдік болса мәселені шешуге асығар емес Жаңөзендік паралимпиада спортшылары айбек тілеуов пен Ерғанат қарымсақов халықаралық чемпионаттардың жүлдегерлері екеуі де додаларда алдына жан салмайды спортшылар қазірде кезекті жарысқа дайындық үстінде шаң мен желге қарамай көшеде дайындалып жүр қанат тоқта артынан елісіп айбектің жаңаөзен қаласындағы мүмкіндігі шектеулі жастарды спортқа баулып жүрген облыстық паралимпиада ат спортының аға жаттықтырушысы самат әлен ол 2018 жылдан бері 20 шақты паралимпиада спортшысын дайындаған онымен қоса көптеген баланы ат қотырғызып, ипотерапия емін жүргізет. алайда ат спортына жағдай жасалмағандықтан спортшылардың біразы кетіп қалды дейді ол осы уақытқа дейін бір 20 шақты спортшы балдарды шығардық енді оның ішінде ауырып қалғандар да болды енді сосын спорт ұнамай бастап шығып кеткен балдар да бар погодаға неге байланысты жаңағы манеждің жоқтығына байланысты көптеген спор, спортшыларымыз шығып кетіп жатыр арнайы орын салынса ат спортының түрлерін дамытуға болады дейді жаттықтырушы мәселен ипотерапияға сұраныс өте көп қазір паралимпиада спортшылары Жаңөзен қаласының тұрғыны қайрымдыжан жан марат ідірісовтың үйінің ауласында соның жылқыларымен жаттығуда дайындалатын жер жоқ көмегіңіз болса ө, жағдай осы, мынандай деп барлығын түсіндірді балдардың кәдімгі қарап қызығушылық көрген кезде бір атқа деген қызығушылығы болғасын аттарымды беріп осы әкімдік тарапынан паралимпиадашыларға жаңаөзеннен жиырма шақырым жердегі ипподром ұсынылған бірақ мүмкіндігі шектеулі спортшылар қашық жерге бара алмайтындарын айтқан ал қаланың ішінен жабық манеж салу санитарлық талапқа сай келмейді дейді қала әкімі жалпы ұлттық спортты қолдауға біз мұқтажбыз дегенмен де бұның барлықтары қаржылық мәселеге келіп тіреліп тұр енді уақытша жербой жер, бойы, жер беру бойынша өткенде ұсыныс берген осы жерде енді оны алдағы уақытта заңға сәйкес міндетті түрде қараймыз паралимпиада спортшылары күні кеше қазақстан чемпионатында бір алтын бір күміс медаль алды алда мәскеуде өтетін халықаралық турнирде бақ сынайды дайындықтың қиындығына қарамастан жүлдемен оралуды көздейді аягөз оралбайқызы зүлбай нұрбай қазақстан ұлттық арнасы маңғыстау облысы